2021 жылы Орал қаласында 400-ден астам азамат жастар практикасына жолдам алған. Бүгінде тәжірибеден өткен жастардың 80-ге жуығы тұрақты жұмысқа орналасыпты. Жас кадрларға арналған жоба туралы тілшіміз айтсын. Қолына диплом алған жас маманның жұмысқа орналасып кетуі қиын. Жұмыс берушілер еңбек өтілі мен тәжірибесі бар маманды таңдайтын да жасырын емес. Сол себепті жас кадрлардың тәжірибе жинақтау үшін елімізде жастар практикасы бағдарламасы іске қосылды. Осы бағдарлама арқылы облыс орталығында 2021 жылы 400-ден астам жас жұмысқа жолдама алған. Жастар практикасына жолдама алу үшін халықты жұмыспен қамту орталығына жолығып, жеке басын куәландыратын құжатты, еңбек өтілі болған жағдайда еңбек кітапшасын және білімі туралы құжатты тапсыру арқылы өтініш білдіре алады. Жастар практикасы бағдарламасына жоғарғы және арнаулы оқу орнын тәмамдаған 29 жасқа толмаған азамат қатыса алады. Осы бағдарламаның арқасында тәжірибе жинақтап жатқан жанның бірі Нәзірке Нәсіпқали. Оның мамандығы дизайнер. Бүгінде жас маман қаламыздағы сән үйінде жұмыс істейді. Мен Құрманғазы атында Асас колледжін бітірген болатын, дизайнер мамандығы бойынша. Осында жастар практикасымен жұмысқа келдім. 6 ай болды жұмыс жасап жатқаныма, осында қалуға шешім қабылдадым. Мемлекет басшысы соңғы қаңтар айындағы парламент мәжілісінің отырысында да жастар практикасына басты назар аударып тоқталғанды. 2022 жылдан бастап бағдарламаға өзгерістер енгізіледі деп жоспарлануда. Енді тәжірибелік жұмыс мерзімін 12 айға дейін ұзартып, еңбек ақы 90 мыңнан асып жығылады деп күтілуде. Әжар Хамитова, Нұрлан Кунашев, Рустам Жұмашев, ТДК телеарнасы.